Сахнаға бүгінгі кештің иесі сазгер. Мәңгілік сарната республикалық конкурстардың лауреаты Мұхан Төлебаев атындағы композиторлар конкурсының дипломаты Қарагөз Гасимова қыздарыңызды шақырғымыз келіп тұр. Қарсы алыңыздар. Бүгінгі кештің иесі Қарагөз Гасимова. Жалпы Қарагөз апай, мына жердегі халық білгісі келіп отырған шығар, иә? Қазақтың музыкалық өнеріне мұра болып жеткен осы бір жетіген аспабының ерекшеліктері мен қиыншылықтары да көп. Не себептен осы жетіген аспабына құмарттыңыз? Жетіген аспабына мен құмартқаным сиқырлы дыбысына. Өзім ғашық болдым. Сондықтан мен Айтжан ағамнан домбырадан бітіргенмен сол жетігеннің дыбысын ұнатып, бір сиқыр бар екенін сездім да, сол жетігенді өзім жүрегіме жақын қалап, өзім сол таңдадым жетіген аспабын. Тамаша. Сабырмен салтанатта жарасқан осы жетіген аспабын жаныңызға серік ете жүріп, көптеген конкурстарда дипломант атаныңыз, лауреат алып жүрсіз, иә? Осы «Сырлы дала» деген концертіңіздің не себепті атауын қойдыңыз? Бұнда қандай бір сыр жатыр? Бұл жерде енді жаңағы айтып кеткендей, сиқырлыққа жақын болғандықтан да деп мүмкін. Сиқырлы үнге ғашықпын, табиғаттың сиқырын ашқым келеді, сондай бір ерекше бір сыр жатыр дегіңіз келеді ғой. Сондықтан мына музыка мен жетігеннің арасында сырды ашқым келді. Сол табиғаттың сыры әркімге әрқалай ашылады ғой, соны жетігеннен жеткізгім келді, өзімнің шығармашылығыммен жеткізгім келді осы табиғаттың сырын ашқым. Рахмет, бүгінгі концертте осы сырды міндетті түрде ашқалы деген ойдамыз. Қарагөз апайымыз келесі шығармасы «Есіл ертем». Бұл кісі домбырада да ойнайды, сонымен қоса жетігенді де жақсы меңгерген. Және ол кісінің тағы да бір қыры бар, рояльда да ойнайды екен. Келесі шығармасы осы рояльда орын алады. «Есіл ертем». Қабыл алыңыздар.